Здравствуйте. Сәлеметсіздерме? Здравствуйте, уважаемые участники. Сәлеметсіздерме, құрметті қатысушылар. Сәлеметсіздерме, құрметті әріптестер. Бүгін біз өзіміздің Нобель фестінің екінші күнін бастаймыз. Ол бірінші және бірегей ғылыми іс-шара өңірімізде өтіп жатқан. Бізде 7 Нобель сыйлығының лауреаты бар. Үшінші, үш тағы да басқа да премиялар лауреаты және ондаған лауреаттар және 4 күннің ішінде 30-дан астам пікірталастарды естейсіздер. 57 баяндамашы болады әртүрлі тақырыптар бойынша. Бүгін бізбен бірге Хавьер Саламартин сияқты танымал сарапшылар болады. Майкл Гортон, Вивек Ватпа сияқты ғалымдар болады және басқалар. Және екінші күннің бастамасы ретінде мен мынаны айтқым келеді. Біздің қоғамда инклюзияның дамуы ондаған жылдарға өте маңызды мақсат. Тек қана инклюзивті қоғам, инклюзивті мемлекет ұзақ мерзімді кезеңде дами алады және өсе алады. Инклюзия туралы айтқан кезде біз фестивальді инклюзивті етуге тырыстық. Және сондықтан 3000-нан астам қатысушы осы сарапшылар мен ғалымдардың конференциясы сөздерін ести алады. Олардың сөздерін қазақша, орысша аудармасын ести алады. Оларға сұрақ қойылады. Және өздерінің комментарийларын жазып қалдыралады. Осылардың барлығы жазып алынады, сақталады жазбалар. Оның барлығын тегін барлығы қолданылады. Біз Нобель фестінің екінші күнін бастаймыз. Және біз демеушілерге және серіктестерімізге рахмет айтамыз. Осы іс-шараны ұйымдастыруға көмек көрсеткендер үшін, ғылымның дамуына сел соққы қарамайтын үшін рахметімізді айтамыз. Бірінші сөзді Қазақ ұлттық педагогикалық университеттің ректоры Такир Оспанұлы Балықбаевқа бергім келеді. Құрметті Central Asia Nobel Fest фестивалінің қатысушылары, Қазақ ұлттық педагогикалық университет атынан, бірінші Қазақстанның жоғарғы оқу орны атынан сіздерге сәлемдемді жеткізгім келеді. Осы 2020 жылдың өте маңызды бір іс-шарасы. Біз осы фестивальдің серіктесі ретінде біз үшін бұл үлкен құрмет, ұйымдастырушыларға рахмет айтқымыз келеді. Бұл фестивальдің жүргізілуі біздің еліміз және біздің ғалымдарымыз жалпы әлемге ашық екенін көрсетеді. Және қазір мынадай сұрақ қойып отыр. Әлем қайда жылжып бара жатыр? Біз бұл әлемде өмір сүріп жатырмыз. Қазір осы инклюзивті социум қажет, инклюзивті экономика, инклюзивті білім беру қажет. Және пандемия орын алған әлемде экзистенциалды сұрақтар маңызды болды. Қалай ары қарай білім береміз, қалай жұмыс істейміз, қалай адам болып қаламыз осы пандемия заманында. Осы өзекті мәселелердің барлығы осы іс-шара баяндамашылардың сөзінде ол көрініс тапты кеше бірінші күнде. Яғни бұл жерде шексіз ғылым концепциясы өте маңызды, өйткені ғылымның саяси, идеологиялық, географиялық шектеулері жоқ. Яғни білім ақиқатқа қарай ұмтылады. Мүмкіндігінше объективті шындық көрінісін табуға тырысады. Ешқандай нәсілге немесе дінге басқаға байланысты емес. Сол сияқты бұл жерде қоғамның ақиқатқа деген ұмтылысын алға қарай жылжытады. Сондықтан бұл ғылым мейрамы, қазіргі фестиваль біздің ұлы ағартушымыз, ақынымыз, жазушымыз Абай Құнанбаевтың 175 жылдық қарсаңында өтіп жатыр. Және біздің университет үшінде Абайдың осы пікірлерін және ойларын әлем бойынша паш ету өте маңызды. Бізде халықаралық Абай орталығы бар. 6 университетте әртүрлі елдерде, Қытайда, Ресейде, Польшада осындай орталықтар аштық. Біздің университет республикадағы бірінші университет,
және біздің университетте Санжар Асфендияров, Ахмет Байтұрсынов, Сәкен Сейфуллин, Ораз Жандосов, Мұхтар Әуезов сияқты зиялы қауым өкілдері жұмыс істеген ғылыми мектептер де дамыған. Математика, психология, филология, тарих, информатика салалары бойынша. Және біз үшін стратегиялық мақсат ары қарай ұлттық зерттеу университетіне айналу. Біздің ғалымдар әртүрлі салалар бойынша жобалар жүргізуді. Дүниежүзілік банк жобалары бойынша, білім және ғылым министрлігі жобалары бойынша жұмыс істейді. Сорос қоры жобаларымен жұмыс істейді. Біз көптеген университеттермен жұмыс істейміз. Халықаралық деңгейде біздің ғылыми орталық, ғылыми зерттеу институттары да жұмыс істейді біздің университет аясында. Қазір біз жастарға көп сенім білдіреміз, өйткені университетте 400-ден астам докторанттар бар, және олар үшін ғылым декадасы өтеді, және басқа да іс-шаралар өтеді жас ғалымдарды дамыту үшін. Постдокторлық бағдарламалар, стипендиаттар да бар. Осы іс-шараның бағдарламасы біздің сұранысқа ие, әсіресе біздің университет ғалымдары үшін. Бүгінгі кезде бұл өте өзекті мәселелер қозғалып жатқан, өйткені қазіргі кезде біз тек қана мамандарды дайындап жатқан жоқпыз, біз әдістемелік ғылыми орталықпыз. Университетте инклюзивті білім беру ресурстық орталығы бар, онда әртүрлі ғылыми жобалар жүзеге асырылуда және ұсыныстар берілуде. Университет институт Сорбонна Қазақстанмен жұмыс жасайды. Экология, халықаралық қатынастар, тағы да басқа мамандар үшін де өте қызықты пікірталастар болады деген ойдамын. Осы постпандемия жөнінде және басқа да әйелдердің азаматтық қоғамдағы орны, осы тақырыптар бойынша пікірталастар болады деген ойдамын. Цифрлық кезеңдегі осы білім беру трансформациясы біз үшін бұл өте маңызды тақырып, өйткені біз осы білім берумен нақты айналысамыз. Бізде STEM парк бар, және біз үшін өте маңызды және қызықты тақырыптар. Нобель сыйлығының лауреаттарының қатысуы осы пікірталастарға әрине біз үшін өте жоғары, өзіміз үшін талаптар қоюға түрткі болып отыр. Менің ойымша, біздің университетпен серіктестікте жұмыс жасау үлкен үлес қосады осы ғылымның дамуына. Фестиваль Қазақстанда болып жатыр, және бұл өте жоғары деңгейдегі фестиваль, және ол әлемдік деңгейде қызығушылыққа ие болады деген үмітте. Барлық қатысушыларға сәттілік, жетістіктер тілеймін. Үлкен рахмет Такир Оспанұлы, өте керемет баяндама болды. Біз Абай атындағы университетпен ынтымақтастықта жұмыс істегенімізге өте қуаныштымыз, және жақын болашақта танымал ғалымдардың дәрістерін де ұйымдастыруға мүмкіндік аламыз деген үміттеміз. Сіздердің университеттің қабырғасында келесі сөзді халықаралық ғылыми-техникалық орталықтың атқарушы директорының орынбасарына сөз бергім келеді. Бұл орталық осы ғылыми фестивальдің өткізілуіне үлкен қолдау көрсетті. Бізбен бірге байланыста Айдын Төлебаев. Қайырлы күн, құрметті фестиваль қатысушылары. Бүгін мен халықаралық ғылыми техникалық орталық атынан сөз сөйлеп отырмын. Осы қысқа уақыттың ішінде біз үлкен өзгерістердің куәсі болдық. Ол өте әлсіз болып шықты. Адамзат 10 жылдықтар бойы жинаған жетістіктерін барлығын осы
сынға алды және пандемия біз бір-бірімізге жақын екенімізді көрсетті және ғылыми техникалық орталық ғалымдарға қолдау көрсетуде әртүрлі семинарлар жасалуда химиялық радиациялық қауіпсіздік бойынша жобалар жасауда осы 25 жылдың ішінде орталық ғалымдар коллаборациясы үшін жұмыс жасайды. Халықаралық ғылыми-техникалық орталықтың штаб-пәтері Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан. Бұнда АқШ, Оңтүстік Корея, Еуроодақ, Армения, Грузия, Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан сияқты елдер Еуроодақ кіреді және басқа елдерге де ашық. Әрине, ғалымдар қазіргі кезде вакцинаны іздеуде өзінің күшін біріктіру керек. Бұл туралы көп айтылды. Ол біздің өміріміздің барлық салаларына әсер етті. Кешеден бері фестивальда өте көп нәрселер айтылды. Келесі екі күнде де өте көп нәрсе айтылады деген үміттемін. Халықаралық орталық ретінде, ғылым орталығы ретінде біз айтайын дегеніміз, ғылыми қауымдастық басқа проблемаларды шешу үшін де бірігу керек. Ол мұздықтардың еруі және шетін таза судың, тұщы судың жетіспеуі тағы сияқты. Осы сияқты проблемалар COVID-19-дан маңыздылығы төмен емес проблемалар. Бірақ олардың салдарын бірден көріп отырған жоқ біз. Дегенмен болашақта олардың салдары өте жағымсыз болуы мүмкін. Нобель фест сияқты диалог алаңшалары міндет түрде тұрақты түрде өткізілу керек. Және барлық ғылыми қауымдастыққа ашық болу керек. Барлықтарыңызға жемісті жұмыс тілеймін. Барлығы жақсы болсын. Үлкен рахмет. Үлкен рахмет Турибаев Мырза. Сәлемдемеңіз үшін, керемет сөздеріңіз үшін. Келесі сөзді Сорос Қазақстан қорының басқармасының төрайымына сөз бергім келеді. Аида Айдарқұлова ханымға. Олар да өте үлкен қолдау көрсетті бізге. Сорос Қазақстан қоры атынан Central Asia Nobel Fest қатысушыларына қош келдіңіздер деп айтқымыз келеді. Және осы бірегей алаңшаға қолдау көрсеткенімізге өте қуаныштымыз. Бұнда Нобель сыйлығының лауреаттары және осы ғалымдар қатысып жатыр. 25 жылдығымызды тойлаймыз осы жылы. Және осы жылдар бойы азаматтық қоғамды дамыту, экономиканың дамуы және тағы да басқа мәселе біздің негізгі мәселелеріміз болып жатыр. Оның ішінде адам құқықтарын қорғау, зерттеулерге көмек көрсету және осы 25 жылдың ішінде 100 миллион доллардан астам ақша бөлінді. Осы білім беру, денсаулық сақтауда құқықтардың тиімдігін дамыту үшін және сыни тұрғыдан ойлауды дамыту үшін біз экономикалық теңсіздікті жою мәселесіне өте көп көңіл бөлеміз. Біздің серіктестеріміздің жобалары бізді қатты шабыттандырады. Сонымен қатар біз жас ғалымдарға көмек көрсетеміз. Мемлекеттік саясатқа әсер ете алатын жобаларға көмек көрсетеміз. Бірнеше жылдар ішінде біз жобаларға қолдау көрсеттік. Адами капитал, осы экономикалық өсім кепілдігі ретінде. Мен біздің екі серіктеріміз Қасымхан Қапаров, экономист KZ негізін салушысы және Серік Ерсалиев, Халықаралық Астана университетінің өкілі. Біздің серіктестеріміз қатысып отыр. Барлық қатысушыларға жемісті жұмыс тілеймін. Көп рахмет, Аида. Біздің әріптестерімізге алғысымызды білдіреміз. Енді кезекте ресми бөлікті аяқтап, осы пікірталасқа өтеміз. Және бірінші кезекте біз өзіміздің алғашқы пікірталасымызды өте маңызды тақырыпқа байланысты өткізетін боламыз. Жалпылама қазір кезеңде дамушы нарықтарды не күтіп отыр және осы пандемия кезінде және пандемиядан кейін біздің экономикамызбен не болады деген мәселелерді қарастырамыз. Одан кейін осы технологиялық төңкеріс экономикалық өсімді қалай
трансформациялауда және ол теңсіздікке қалай ықпал етуде осы мәселені қарайтын боламыз. Одан кейінгі, яғни дискуссия жалпылама болашақта еңбек нарығына цифрландыру қалай ықпал ететін болады. Жалпылама адам мен машина арасында симбиоз дамитын болама. Біздің генімізде не қалыптастырылған, бізде осы ДНК не жөнінде айтып береді. Жасанды интеллект әлемді қалай өзгертуде. Осы тақырыптар жөнінде біз бүгін сөз қозғайтын боламыз. Оған Нобель сыйлығының лауреаттары, ғалымдар, сарапшылар қатысады. Баршаңызға нәтижелі пікірталас. Өзіндік біздің осы трансляциямызға қатысып, ортақ чатқа сұрақтарды қойыңыздар.